Қазір осы әңгімені барынша жүрген жерім бәрінде айтуға тырысып отырмын. Неге дегенде біздің Қазақстанда былтырғы статистика бойынша 40% болып ажырасқандар. Шамамен айтып отырмын енді. Оның алдында 50% болған екен. Ажырасу көп. Неге десек, еркек өзі орнын білмейді, әйел өзінің орнын білмейді. Әйел өзінің орнын білмейді. Сондықтан әр кім өз орнын білмегеннен кейін, ұрыс керіс болады да, барлығы өзін не көреді сол кезде? Менікі дұрыс деп көреді. Менікі дұрыс деп көреді. Бұл бір. Екінші енді шайтан да бар ғой енді. Азғыры еп талқаның шығарып жібергісі келіп отырған шайтан да жұмыс істеп отыр ғой ол да. Сол шайтанға жем болмау үшін әр намаздан кейін Алла Тағала бізге не беріп қойып еді? Аятыл курсиді беріп қойған еді. Әр намаздан кейін оқып жүруді. Оның өзінде біз кейде оқып, кейде оқымай жатамыз ғой, бір дүниені қарқып тауып атқан адам болсақ ше. Жағдай. Кімде кім бір жақсылық жасайтын болса, онда сол жақсылығын жасап болғаннан кейін Аллаға шүкір мақтау айту керек екен. Я Раббым, сенің қалауыңмен болды ғой. Сен бізге нәсіп еттің ғой осы нәрсені, себепкер болуға. Деп анау нәрсенің бәрін өзіне алып қалмастан кімге тастау керек екен? Аллаға. Сен ғой нәсіп еткен. Менің бір ағам бар. Күніге таң намазына бейіт сұрайды екен. Я Алла Тағалам, бүгін бір жақсылық істеуді нәсіп етші деп сұрайды екен. Сонда қызығы мынау ғой жігіттер. Мысалға Мәкенің деңгейі өзіне белгілі. Жүсіп ағамыздікі де өзіне белгілі, иә? Жақып ағамыз. Кімдікі де өзіне белгілі ғой. Мысалы Еркеғали да Қайрекеңді бүгін таңертең сұрап алып, "Я Раббым, бүгін де бір жақсылық істеуді нәсіп етші бізге" десек, Алла Тағалам біліп тұр ғой біздің деңгейіміздің қай жерге дейін. Қай жерге дейін шабалатынымызды біледі ғой. Сөйтеді екен да, сіздің шабалатын деңгейіңізде бір жақсылық тауып беріп отырады екен ғой. Түсінікті айттық па, айтамадық па? Әркімнің өзінің деңгейін, сол не талатындай ше, істей алатындай деңгейде Алла Тағалам бір тауып береді екен ғой. Сосын ана нәрсені сұраймыз ғой Алла Тағалам, бір жақсылық істеуді нәсіп етші Алла Тағалам деп ше. Оған кететін қаржыңды да тауып береді екен, оған кететін уақытыңды да, оған кететін басқаңды да, керегіңді де Алла Тағалам тауып береді екен ғой. Енді сол жақсылықтардың ішінде бүгінде жақсылық жасаудың ішінде түрі көп қой, жақсылықтың түрі көп қой. Мен ең үлкендердің бірі мынау деп айтқан болар едім имам ретінде. Өйткені сіздер имам емессіздер ғой. Біз имам болғаннан кейін бір күннің ішінде қуанып отқан үйге кіресің, жылап отқан үйге де кіруіміз мүмкін. Алдыңа біреу жылап келеді деген сияқты неше түрлі оқиғаның ішінде жүреміз ғой. Сол ең үлкен жақсылықтардың бірі біздің бабаларымыздың соншама парыздардың ішінен теріп, мынау парыздарды барлық адам білу керек деп қанша парызды бөлек жазған еді? 40 парызды бөлек жазған тұғын бұрынғы имамдар. Парыз көп, одан да көп. Бірақ мына 40 парызды мына отырғандардың бәрі білуі тиіс парызда ол. Ана одан ар жағына парызды бәрін біз парыздың бәрі бізге мойнымызға асылып болмайды. Мысалға үлкен қажылық жасау кімге ғана? Зекет берілатын адамға ғана парыз ол. Мысалға деп отқаным ғой. А бірақ соның ішінде жақсылыққа шақыру, жамандықтан қайтару деген парыз бар екен ғой. Ақшаң аз ба, көп па, басшысың ба, қатардағы адамсың ба, ол маңызды емес екен ғой. Ол маңызды емес екен. Маңыздысы қолынан келгенше қолына ұстап қайтару жамандықтан. Қолы ұстап қайтара алмайтын болсаң, дұрыс емес деп айту. Дұрыс емес деп айта алмайтын болсаң да жақтырмаған түріңді көрсетіп өту екен ғой. Ал нәрсенің дұрыс емес екен жақтырмаған күй өту екен ғой. Мысалға да бізде осы нәрсе қалып бара жатыр. Бүгін бір үлкен ақсақалдармен жиынға қатыстым, сонда сол жерде де әңгіме қылып жатырмыз да, көп ақсақалдарға неге айтпайсыз дейсің, айтқанмен тыңдамайды ғой дейді да. А сіз алдында айтып бердіңіз бе? Жоқ дейді да. Я айтпаған, я айтсақ бәрі тыңдамайды ғой, айтайын деп тұрған жоқ та. Неге ол айтпай тұр деген кезде ол бүйтіп ойлап тұр да, біз айтқанмен ол тыңдамайды ғой дейді да. Ол тыңдай ма тыңдамай ма, ол екінші мәселе ғой. Бірінші мәселе не еді? Ескерту еді ғой, айту еді ғой. Оның парыз екен білмей тұр да ол мойында. Бұны не үшін қаттырақ айтып жатырмын десек, мына болашақ мәке елдің болашақ қариялары ма мына жігіттер? Қариялар. Сондықтан кез келген жігіт әулетінде сол елде көрген тұрған жерлерде бір ауыз жақсылыққа шақырып жүру, жамандықтан қайтару мойнымызда парыз екенін білуіміз керекпіз. Сіз айтпасаңыз Алла Тағалам басқа біреу жіберіп айтқыздырады, бірақ Құдайдың алдында сіз сынақтан, біз сынақтан өтпей қаламыз.
Biz aytu керек болған жерде де айтуымыз керек екен да. Ол ұнатама, ұнатпай, бірақ айтқанда да ұнатсын, ұнатпасын, айтуым керек, "Ей, оң баған, мынауың дұрыс емес" деп айта салу емес деген ғой жерде. Барынша атты өлтірмей, өгізді өлтірмей, арбаны сындырмай айтып шығудың әрекетінде сол. Жақында Семейге барып келдім ғой, Абайдың ауылына. Абайдың басына Құран оқып айттым, Шәкәрім басына. Құнанбай бөлек жатыр екен. Құнанбай бірнеше балдарымен, немерелерімен бөлек жатыр екен. Абай, Шәкәрімдер бөлек жатыр екен, Жидебай жақта жатыр екен. Арасы қатты алыс емес, бір 30 шақырым ба, сондай ау деймін арасы. Сонда сол жердің имамы, Абай ауданының имамы Болат деген менің қатарлы жігіт екен, өте сауатты жігіт екен, Алла разы болсын. Біраз мен естімеген, оқымаған, тыңдап көрмеген бір оқиғаларын айтып берді. Сонда бір керемет бір оқиғасын айтайын деп тұрмын. Өткен жолда жігіттерге бір ауыз айтып бердім, осында бір топ жігіттерге. Құнанбай жас жігіт, малды жақсы табатын, өте пысық жігіт болған екен. Бұл тобықты ғой бұның руы. Бұлардың бабалары о сырдан бастап көшіп келе жатыр екен ғой, Торғайдан, мынау Жаңарқадан сөйтіп көшіп келіп, осы наймандар, керейлер уақыттар сол жер берген екен. Жа тобықтыға. Сөз сол жер қоныстанған екен бабалары. Сөйтіп сол жерде өсіп өніп көйіп келе жатыр екен, бірақ малды жақсы табады екен Құнанбай ше. Жас кезінен. Сөйтеді екен да жылқыларын жіберіп, ол кезде қой мен не ғой ұстайтыны. Жылқы ғой көбінесе. Жа көбейген сайын жерде тарыла бастайды ғой. Кеңейтіп нете бастайды. Сонда Құнанбай пысық бітеді екен ғой. Жаңағы бір топ жігіттерге. Ол заманда әр рудың өзінің садағының оғында не тұрады екен? Таңба, белгі. Мысалы кез келген жерде бір оқ тауып алсаңыз, ол кімнің руы екенін біліп қоясыз. Екі біз білмейміз ғой. Сол кездегілер біледі да ана қай рудікі екенін ше, қай елдің азаматтарын екенін біліп қояды. Сонда Құнанбай бір екі жыл бұрын бітеді екен. Садақтың оқтарын алыңдар да ана Ақшатаудың маңайын бәрін жайып тастаңдар дейді екен, әрі шашып тастаңдар дейді екен. Ол Ақшатау найманның Сыбан деген руының жері екен. Бұлар соған қарай жақындап барады жылқы жайып. Бір екі жыл бұрын лақтырып тастайды екен жаңа. Сөйтеді екен де ақырындап кіреді екен, кіреді екен, аналар жерін қорғаймыз дейді, ой бізкі дейді екен бұлар. Сонымен ақырында айтыс тарыс дау дамай болып қазының алдынан бірақ шығады ғой. Сөйтсе қазының алдына барғанда Құнанбай айтады екен, ой ол біздің ата бабамыздың жер, ата бабам сол жерді қорғап кезінде соғысқан, сенбесеңдер барып көріңдер іздері бар ол жерде деп. Шынымен адам жіберіп қаратса, бір екі жыл бұрын тастаған ана оқтар жатыр да ана жерде ше, қараса тобықтының несі да андай белгілері, ой мыналардікі екен ғой деп тобықтыға шешіп берген ғой. Енді қаз шешіп бергеннен кейін болды, сыбандар арғай кетеді, арғай малдарын алып. Бірақ бір екі жыл өткеннен кейін ба 90-дағы бір ақсақал Құнанбайға қонаққа келеді ғой. Үш күн қонақ болады, бірақ үш күннің ішінде әлгі 90-дағы ақсақал бір ауыз дүниенің сөзін айтпады дейді. Тек қана шариғаттан әңгіме қозғап отырды дейді екеуі. Үш күн ол заманда келген адамнан жай жүрсің ба деп сұрамайды екен ғой, ана өзі айтады екен ғой. Сонымен үш күннен кейін, ай Құнанбай шырағым, мына осынша құрметіңе риза болдым, рахмет өсіп өн деп, енді рұқсат болса мен енді жүрейін енді елге қарай деп айтты дейді. Сонда Құнанбай қарап тұрып айтты дейді, ақсақал 90-ға келіп жайша жүрген жоқсыз ғой, шаруаңызды айтып отырыңыз деп айтты дейді. Үш күннен кейін сонда ақсақал айтты дейді, жарайды онда айтайын, ай Құнанбай осы Құдай жалғыз ғой, хақ па депті. Хақ. Мұхаммед пайғамбар Алла тағаланың соңғы елшісі екен хақ па деп. Хақ. Құран Алланың сөзі ғой, хақ. Ақыреттің болатыны хақ қой, хақ. Ақшатау Сыбанның жері ғой, хақ па десе хақ деген ғой. Құнанбай хақ деп жіберген ғой. Сөйткенде Құнанбай ақсақал түсіндім деген ғой. Болды түсіндім деген ғой. Сөйтіп жігіттерін шақырып алып Ақшатауды босатып беріңдер деген ғой. Сонда айтайық дегеніміз қалай мынау Алланы таныған, пайғамбар таныған қариялар, адамдар қандай керемет даналықпен мәселені шешіп алғанда. Адамның негізгі жауап беруге керек болған кезде соны ар намысына тастағанда, ар намысына тастап отырған. Сонда ана үш күн бойы шариғатты айтып келіп әбден нетіп алған ғой, әбден анау жібітіп иманын тасытып алып кейін жаңа ақсақал солай шешіп алды дейді ғой. Сөйтсе бұл кісілер 50 километрге дейін кіріп кеткен екен ғой. Сол 50 километрдің бәрін босатты дейді ғой. Ана ақсақалдың бір ауыз сөзі. Боқтаған жоқ, ұрысқан жоқ, дауласқан жоқ, сотқа берген жоқ ол. Ал қазір біз сол даналық болмағаннан кейін
Danalıkпен шешип беретин адамыбыз болмагандан кийин бирден милицияга жүгүрөбүз, сотко жүгүрөбүз, башкага жүгүрөбүз да. Ал милицияга бергенден кийин, сотко бергенден кийин ана адам да ашылып эмес, керисинче өмүр бою жек көрүп кететин эге барат да, сондай көңүл калат да. Сол үчүн азыр биздин мамлекетибиз медиация дейбиз ба, анау? Сондай нерсени жасап атыр да, сотко дейин сол немен шешип тастаңдар депчи. Таңба түсіп қалмасын, басқа болмақ қалсын, басқа болмақ болып қалмасын деген мақсатта да. Міне осылай бабаларымыз исламды ұстанды, салт-дәстүрін ұстанды да, барынша дұрыс, ешқандай шығынсыз, жаңағы адам шығынсыз деген сияқты мәселе ғой. Шешіп алды мәселесін. Алла Тағалам баршамызға даналық берсін. Мен бір жақсы бір жігітпен жолықтым. Сол айтады, перғауым болып қалмауымыз керек екен ғой әрекет дейді да. Қалай не болды десем? Бір үлкен бір жақсылық нәрсе істейтін болсаң дейді да, бір өзің істеуге болмайды дейді да. Қосып ал дейді да. Жәкеңді қосып ал, кім бәкеңді қосып ал дейді да. Қосып ал дейді қасыңа. Адамдар қосып ал дейді. Сонда ана үлкен бір тірлік біткен кезде, бір медресе соға ма, мешіт соға ма, жол соға ма, көпір соға ма, тірлік біткен кезде шайтан келеді екен да, бір өзіңіз соқсаңызшы, ақшаңыз бола тұра. Сен соқпағанда ешкім соға алмайтын деді ғой бәрі оны. Сен ғой осының бәрін істеген. Сен болмағанда бишаралар жүретін еді ғой, көпірсіз, жолсыз ба, медресесіз ба, мешітсіз ба деген сияқты шайтан былай да былай да сындырып тастайды екен ғой. Ал енді ақшаң сіздің жете тұра, бірақ ана кімдерді қосып аласыз ғой жәмәке, сөйтіп барып істеп болғаннан кейін шайтан келіп сен ғой осының бәрін істеген деп айта алмайды ғой. Түсінікті болды ма, болмады ма? Сонда адам аман қалады, сауабы да аман қалады екен ғой, айырылып қалмайды екен ғой. Жақында Ахан Мергенбай деген жігітті шақырдық Сайрам ауданының имамдарымен кездестіруге. Бірнеше сұрақтар қою арқылы біздің деңгейімізді анықтап берді да өзімізге ше. Кез келген әйел баласы дейді, тұрмысқа шығарда дейді, еркекті өзінен жоғары көріп шығады дейді. Кез келген әйел тұрмысқа шығып жатқанда мына ер азаматы өзінен жоғары, биік, білім жағынан да, күш жағынан да, ақша табу жағынан да, басқа жағынан да жоғары деп есептеп шығады екен. Барлық әйел. Бірақ жол жөнекей ана еркек қатынмен салғыласу арқылы, өтірік айту арқылы, уәдесінде тұрмау арқылы ішіп келіп, ақшасын жоғалтып, жаман нәрселер істеп байтур, білмеймін ғой енді, андай әртүрлі жолдармен кейбір еркектер сол баяғы биіктігінен түсіп қалады екен. Сол кісінің бізге қойған, жаңағы біздің имамдарымызға қойған сұрақтарын қойып жүрміз да, бірақ бір қызығы дауыстап жауап берген дұрыс емес екен. Таңғы асты бере ме дейді. Әйеліңіз күнде таңғы ас бере ме, бермей ме дейді. Түсінікті болма бір сұрақ. Екінші сұрақ сіздің телефоныңызды алып тексеріп тұра ма дейді. Үшінші сұрақ сіздің қаражатыңызды есептеп не алып не қою керек екенін шешіп бере ме дейді андай. Так біледі ғой ай сайын алатын айлығын. Так қанша мысалы 200 мың теңге айлық алатын болса 50 мың мынаған жұмсаймыз, так 30 мың мынаған жұмсаймыз деп сіздің айлығыңызды егер әйеліңіз нетіп отыратын болса есептеп міне мынау мынаған кетеді мынау сөйтіп есептей ме есептемей ме дейді да. Одан кейінгісі сізге дауыс көтере ма немесе дауыс көтерген ба дейді. Ей деп мысалға көтере ма көтермей ма дейді да. Одан кейінгісі сіз қалаған уақытыңызда қалаған адамыңызды үйге алып келе аласыз ба дейді. Одан кейін соңғысы түнгі терапия сізге қол жетімді ма дейді. Спортсмен жігіттермен отырдық кеше кешке. Сөйтсем біреуі құдайға шүкір бәрі менікі зың, ананың барлығы бәрі менікі зың, жақсы дейді да, мықты дейді да. Ешкім сұрап жатқан жоқ, айттым мен оларға да дауыстап айтпаңдар дедім да. Андай ол дауыстап айтпағанның бірнеше пайдасы бар екен. Біріншіден біреу дауыстап айт бәрі зың десе, екіншісі айтпай қалатын болса как будто дұрыс емес сияқты болып қалайын деп тұр ғой енді. Ол үшін бәрі бірдей айтып жүру керек та, менікі де мықты, менікі бәрі дұрыс, менде бәрі дұрыс деген кейбір өтірік айта береді ғой мысалға. Бірақ айту мүмкін ғой енді өтірік. Бірақ өйтіп мақтанудың да қажеті жоқ екен. Ана біздің бұрында ұстаздарымыз айтқандай, Аюп пайғамбар рахат өмір сүрді ғой. Сол кезде Аюп пайғамбарды жерде адамдар, көкте періштелер мақтап кеткен екен ғой. Дәл қазір жер бетінде Аюп пайғамбар сияқты керемет адам жоқ деп. Сол кезде шайтан естіп Алладан сұраған екен ғой. Маған рұқсат бер, Аюп пайғамбарды саған қарсы сөйлетемін деп. Дүниесіне сеніп тұр, малын бәрін қырып тастасаң саған қарсы шығады дейді, малын бәрі қырып қылады, бала шағасын сеніп тұр, бала шағасы мал дүниені қайтадан жинап алады деп, бала шағасын бәрі өліп қалса көресің саған қарсы шығады деп жүріп, Алладан сұрап жүріп жаңағы дымын қалдырмады ғой Аюп пайғамбардың ше мысалы.
Сол сияқты ол мақтау да дұрыс емес екен де. Ой, менің бәрі керемет деп мақтауын да қажет жоқ екен де. Мақтайтын болсаң шайтан сомен айналысады екен де. Соны айтады. Осылай еркектер әр еркек өзі ішінен өзінің әйелінің алдындағы дәрежесін біліп алса болады екен. Төмендеп кеткен ба? Жоқ, сол баяғы жаңа үйленгендегі биіктік қалпын сақтап қалды ма екен деп. Сөйтіп соған байланысты ең бірінші бізге мынандай нәрсені жаздырды. Қызық болды енді. Бәріміз қолымызға қағаз берді, қалам берді. Бәріміз отырмыз партада. Өздеріңнің кемшіліктерің жазыңдар деп. Сөмін өзіміздің бойдағы кемшіліктерді жаздық. Жазып шық, соны талқыладық. Сол енді әйелдеріңнің бойындағы кемшіліктерің жазыңдар деп. Өкіртіп жаздық бәріміз. Кейбіреу жәке бүйтіп алып жазып отыр. Ой, сенің әйелің не шаруасы, менің әйелім не қатысы бар анау? Мектепте әдін көшіріп үйреніп қойғаннан екен да көршісі. Әдет болып кеткен шығар енді. Содан әйелдеріміздің кемшіліктерін жаздық. Енді әркім өзі деген, біреу үшеу кемшілік екен, біреуде он шақты екен, біреуде бесеу екен, біреуде жоқ екен деген сияқты ғой енді. Сонымен жаңағы кемшіліктер, әйелдерінің кемшіліктерін жаздық қой бәріміз. Енді ойлап тұрмыз ғой, қазір талқылайтын шығармыз ананы деп. Сөйтіп мен бір әңгіме айтып берейін деді. Бір ақсақалдың деді, алдына бір ерлі зайыптылар кепті деді. Анау ақсақал сол ауылдың бетке ұстары, ақылшысы, данасы, жөні түзу, біреу сырыңды айтсаң жасыра алатын, жұртқа жаймайтын, қолынан келгенше алдына келіп отқан тірлігін шешіп беруге барын салатын бір құдайды таныған бір жақсы қария екен. Соның алдына келіп мынау оңбаған айтқан тыңдамайды, анау айтады мені бақпайды, ұрады деген сияқты ма әйтеуір екеуді бір әр нәрсесін айтып бажылдап екеуі де келіп тұрған кезде шешіп беріңіз кімдікі дұрыс дұрыс емес екенін, болмаса бізді ажыратыңыз деген ғой. Сөйтсе анау ақсақал қарап тұрыпты да екеуінің қолына екі екі парақтан бір бір қаламнан қағаз беріпті да еркекке айтты, сен мына бөлмеге бар да қазір екеуің бірдей сөйлеп менің миымды ашытасыңдар, сен мына бөлмеге бар да әйеліңнің ұнамайтын жерін бәрін жазып кел депті. Әйелге айтты, сен мына бөлмеге кір да күйеуіңнің ұнамайтын жерін бәрін жазып кел депті. Біріншіден тыныштандырып алайын деген да анау. Сөйтіп екеуі екі жаққа кетеді. Еркек бірінші шығыпты ғой, тағы парақ бар ма, сыймай қалды депті анау. Екі парақ толтырып қойған ғой әйелінің жаман жерін жазып. Сосын ана әйел шықпай тұрып ақсақал айтты ана кімге, жаңағы жігітке, ей сен өзі мақсатың не өзі, ажырасу ма? Мақсатың ажырасу ма, не неме келіп тұрсың сен депті. Қанша бала шағың бар? Екі бала шағың бар. Тамағың істеп беріп жатыр ма? Иә. Екі бала туып берді ма? Иә. Төсегің сап беріп жатыр ма? Иә. Киімің жуып беріп жатыр ма? Иә. Енді бір ашуланған көтере алмайсаң немесе еркек болып жүрсің салғыласып білесің ба депті. Егер еркек пен әйел ажырасатын болса деді, анау еркек бірінші минусқа кіреді. Неге дегенде әйел ұстай алмайтын, семен сақтай білуді, сақтауды білмейтін, сауатсыз, қасиетсіз, біреудің мәпелі берген қызының қадірін білмейтін. Егер сен айтқаныңды істеп жүрген болса, неді албастап тұрсың сен? Бала туып беріп жатыр, киімің жуып беріп жатыр, тамағың істеп беріп жатыр, төсегің салып беріп жатыр. Енді бір ол да шайтанға азғырылып қалады ғой да кейде. Сондай кезде бір ашуын көтере алмасаң немесе еркек болып жүрсің сен? Сен өз мақсатың ажырасу ма, дал бастап келіп тұрсың ба, не өз десе білесің ба депті. Ажырасатын болсаң бір отбасын сақтай алмайтын адам болып есептелесің депті. Және сендей ұлды туып тәрбиелеп өсірген ата анаң да жерге қарап жүреді депті. Балам бір семей сақтай алмайтын. Біздің қазақта жаман биені жабулап қолын ал деген сөз бар. Содан жаңағы жігіт ойланып қапты да жоқ, мен ажыраспаймын депті. Ондай болса депті да ана толтырып келген екі парақты жыртайып жыртсапты да қолына тап таза екі парақ беріпті қайтадан. Бар құр ештеңе жазбай отырайық, бар шақырғанда келесің. Ана әйел шығыпты, ана кеткеннен кейін бір жарым бет жазып келіпті күйеуінің жаман жерлерін. Біздікі болса өліп толтырып келетін жар екі бетінде мысалға да. Әркімнің әйелі біледі ғой кімнің кім екенін. Негізінде ше бәріміз көшеде өзімізше бір тамаша адам ұқсап көрінуге тырысып жатырмыз ғой енді, әйтеуір барынша небір әдемі маскалерді киіп алып жаңағыдай. Кейде де бәріміз емес енді, кейде. Сонда әйел бір жарым бет жазып кетті күйеуінің жаман жерлерін, бірақ бағанағыдай емес, ашуы кішкене басылып қалыпты енді. Ақсақалдың да керегі осы еді да, ана
akşamın basıp alıp gittik şimdi. Sütet de ana cigit çakırınlar degen, ancaktan cigit çıkan, akılınlar kağızlarını degen, kağızlarına kepti de, ananın bir canı bet yazgan, mınankı pustoy, iki bette. Öy, işten geceğiz bakasın ben edip sorakan konadın. Sütet sana cigit edat deyip, yen de iki bala tup ber, kiyim, zuba, tamam, size batırın. Төсөгүм сап берди, энди бир ашуун көтөрө алмасам немесин эркек болуп жүрүм деген го. Сөйтсе ана байыл жылап жиберген го, мына кимдин байы мынау? Мынанын баары меники ма деген го, мынау. Мына ер азамат меники ма мынау? Сөйткөндө өзү жазып келип, күйө ол турал эч тең айтпай, ак сакалдын алдында эч кандай айыбын ашпай, жазбай келгенин көрөт да ана байыл уялып күйөүнө кеширим сураган го сөйтөт. Сеники дурус, меники дурус деген нерсе жок да уже. Анай кеширим сурап анау ақсақал қариялық жасап, екеуін қайтадан отбасы қылып жіберудің амалын осылай бір жасап жіберген екен. Содан біз жаңа еліміздің кемшіліктерін жазып қойған жеріміз бар еді ғой. Жайлап пүк деп атсың ғой. Сөйтсек, әйелінің кемшілігін біреуге айту еркектің биіктігін түсіреді екен ғой. Нең бар дейді. Не аласың дейді.